Құмарық ауылының тұрғындары таудан аққан суды ішіп отыр. Жамбыл облысындағы бұл елді мекенде орталықтандырылған су жүйесі жоқ. Жолдың да тозығы шыққан. Балабақша проблемасы да жұртты әбден шаршатқан. Өңірдегі тілшіміз тарқатады. Бір ғана құмарықта 2000-нан астам халық тұрады. Бұл ауылға таза ауыз су келеттегелі талай жыл болған. Олар қазір таудан келетін бұлақтың суын ішіп күнелтіп отыр. Оның өзі бірде бар, бірде жоқ. Қажыған жұртты құрғақ уәдемен бос сөз әбден шаршатқан. Сұлаққан суымыз осы. Еді мал да су ішеді, қой да су ішеді, адам да су ішеді бүйеден. Кейде болмай қалады су. Болмай қалған кезде судың болғанын күтеміз. Елді мекенге бұған дейін су жүйесі тартылып, амалы жасалған көрінеді. Тіпті үймейі құбыр түтігін тастап та кеткен. Алайда одан су ақпайды. Кімге барып жүгінеміз? Ішерге су таппай отырмыз. Ішкенге су жоқ, жігіттер. Құрап атырмыз. Мен есінің бәрі шаңы шығып атыр. Әйтеуір мына жерге су келсе қуанамыз, әйтеуір е жақсы болды ғой дейміз дағы. Шелекпенен іліп аламыз. Не қыламыз ғой, колонкадан әрқайсымыз үйге колонка шығардық, су ағып тұрған жоқ. Бұл жаңадан келді, бұл енді мынаны біткеннен кейін оны кіргізетін адам басқа дейді. Әнен жолыққанбыз бастығына. Не үшін кіргізбей тұр осы? А, ол жағын енді бізге айтпай, жиналыс жоқ. Әкімнің бәрі түгіл анау үлкенінде кішісінде көргеніміз жоқ әлі бір жыл болды. Мән-жайды анықтап көрсек, аудан әкімі коронавирус жұқтырып ауруханаға түскен. Ал жауапты мамандардың дені еңбек демалысында көрінеді. Жұртты толғандырған сұраққа аудан әкімінің баспасөз хатшысы жауап берді. Маман бұл ауылға таза ауыз су биыл күз айларында кіреді деп сендірді. Объект переходящий на 21 год. Бұл жобаның құрылысы былтыр көктемде басталған. Оның аяқталу мерзімі 2021 жылдың 30 қыркүйегіне дейін деп белгіленген. Жұмыс кестеге сәйкес жалғасып жатыр. Қазір барлық жұмыстың 85% бітіп тұр. Ауылдың тағы бір проблемасы жол. Шұрық тесік ойылып кеткен. Елді мекенде соңғы жылдары көлік нөпірі артып, көшелермен жүру қиындаған. Ойқыш ұйқыш бәрі қазылып кеткен. Сосын біз айтқанбыз, дәу жолдарды салмады ғой перегородка. Сондай салайық, салыңдар, салып бер дедік. Оны салмайды. Мынау қазір көресің. Оу, анардан ағызады, аяғына дейін. Талай адамды, бала шағаның талайын қақты. Енді байт болғандар да бар. Бәленбай әкімге айттық. Әкімің де тыңдамайды. Осы жол қатынасының инженері оған да айттық. Ешқайсы тыңдамай. Елді мекенде балабақша мәселесі шешілмей тұр. 69 жылы салынған ғимаратта бүгінде 25 бала тәрбиеленеді. Әбден тозған бөбекжай әлі күнге дейін көмірмен жылытылады. Тұрғындар мұны қысқа дейін реттемесе, балаларға обал болады деп отыр. Руслан Бақытбекұлы, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, хабар 24.